Сәлем, достар! Қазіргі кезде хит болған три шоколада чизкейкін дайындаймыз. Маралмен бірге болып, видеоның соңына жейін көріңіздер. Егер сіздер менің каналыма әлі тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, қоңыраушаны басып қоюды ұмытпаңыздар. Алда сіздерді қызықты рецептер күтіп тұр. Алдымен чизкейкіміздің основасын дайындаймыз. Ол савле деп аталады. Бізге ұн, какао, сары май, жұмыртқаның сасы және қант ұнтағы қажет болады. Ыдысымызға мұздай майдалап туралған май, қант ұнтағы және еттен өткізілген ұн мен какаомызды салып, миксерден қамыр араластыратын насадкасын кигізіп, крошка жасаймыз. Барлығын жақсылап араластырамыз. Сонан соң жұмыртқаның сарысын салып, жылдам миксерлейміз. Ара қарай қамырды қолмен комок жасаймыз. Қамырды ұзақ қолда ұстамаймыз. Песочный қамыр қолдың жылуын ұнатпайды. Егер ұзақ елесеңіздер, печеньеңіздің қатты болып шығу мүмкін. Қамырды 1 сағатқа холодильникке саламыз, немесе 20 минутке морозильникке саламыз. 2 пергамент қағазының ортасына осылайынан жайып шығамыз. Қызып тұрған пеште 180 градуста шамамен 10-15 минут пісіріп аламыз. Міне бізде осындай сабле дайын болады. Бұны жақсылап суытамыз. Суыған соң блендердің көмегімен крошка жасаймыз. Осындай крошка жасалынады. Крошкамызға 20-30 грамм сары майымызды салып, жақсылап араластырамыз. Кольцомызға фольга төсеп форма жасап аламыз. Кольцоның размері 16 сантиметр. Кольцоның астына ыдыс қоюды ұмытпаңыз. Саблемізді салып шығамыз. Бортиктерін жасау үшін мен сияқты жұдырықтарыңызды жұмып, ортасынан шетіне қарай итеріп бортик жасаңыздар. Сол кезде уақыт үнемдейсіздер. Сонан соң осындай стаканның көмегімен үстінен басып шығамыз. Жан жағын және үстін жақсылап басу керек. Немесе біздің печеньеміз піскен кезде шашылып кетуі мүмкін. Сырная массасын дайындаймыз. Ол үшін бізге белый, молочный және темный шоколад, сливки керек болады. Менде калибаут шоколады, алдымен сливкиді ысытып, әр шоколадқа 50 граммнан өлшеп, құйып шығамыз. Жақсылап араластырамыз. Микротолқынды пеште ерітіп, жақсылап араластырып аламыз. Осындай сұйық болып шығады. Творожный сырға қант ұнтағын, кукуруз крахмалын салып, барлығын жақсылап араластырамыз. Бұл кезде миксерлемеңіздер, жай ғана миксердің ең төменгі жылдамдығымен араластырамыз. Творожный сырымыздың үрдіктері қалмай, барлығы жақсылап бір текті масса болғанша миксерлеуіміз қажет. Жұмыртқамызды біртіндеп сала отырып араластырамыз. Бұл жерде миксердің жылдамдығын ұлғайтпаңыздар. Жай ғана ең төменгі жылдамдықта араластырамыз. Сырная массамыздың арасында ауа қалып кету мүмкін. Сол себепті лопатканың көмегімен жақсылап тұрып араластырамыз. Дайын болған сырная массамызды бірдей 3 бөлікке бөлеміз. Бірінші бөлігіне белый шоколадымызды салып, венчиктің көмегімен жақсылап араластырамыз. Бұл жерде миксер немесе блендер пайдаланып, содан соң молочный шоколадымызды құямыз. Және оны да жақсылап венчикпен араластырамыз. Соңынан темный шоколадымызды құйып,
жақсылап бір текті масса болғанша араластырып шығамыз. Зебра пирогының техникасы бойынша сырная массаларымызды құямыз. Бірінші белый, молочный, сонан соң соңынан темный шоколадпен стелінген сырная массамызды шамамен 2 ас қасықтан құйып, әдемлеп осында видеодағыдай жасап шығамыз. Барлық сырная массамыз таусылғанша істейміз. 100 градуста қызып тұрған пешке 2-2,5 сағатқа саламыз. Пешіміздің ең төменгі жағына противенге қайнаған суды құйып салуды ұмытпаңыздар. Сол кезде сіздерде идеальны тескек шығады. Міне біздің тескекіміз пісіп дайын болды. Оны қимылдатып көргенде ортасы бұқылдап тұрғанымен жан жағы қатыңқырап тұрады. Чизкейкімізді толық суытамыз, суыған соң жайлап формадан босатып аламыз. Міне осындай өте керемет, әдемі, дәмділігі, тіл үйретіндей дәмді чизкейкіміз дайын болды. Егер сіздерге видео ұнаса лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар, астарыңыз дәмді болсын.